армысыздар құрметті қазспорт арнасының көрермендері құрметті спорт жанкүйерлері қазспорт арнасының эфирінде көп алдағы хоккейден азия біріншілігінің іріктеу кезеңі ойындары өзбекстан құрамасы қытайлық тайпеге қарсы кездесу өткізетін болады бүгінгі күн тәртібінде үш ойын белгіленген Гонконг Индонезия қытайлық Тайпей о есеп ашылды есеп ашылды небәрі гол фор Чайниз Тайпей небәрі кездесудің төртінші минутында тайпейлік ойыншылар есеп ашып кетті есеп ашқан тоғызыншы нөмірде Яхан Лай бос қалған қақпаға соққыны бағыттау гол соғу аса қиын іс болған жоқ қазақстандық ойыншының аяғына тиіп кетті деп сондықтан да айып тобы белгіленді тайпейліктер әлі де шабуылда соққы жасау керек қазір соққы жасалды да және есеп өзгеріп сала берді тайпейліктер ойында екінші голды соқты және 2-0 есебімен алда өзбекстандықтардың жағдайы өзбекстандық ойыншылардың жағдайы қиындап кетті онсыз да жеңіліп жатқан команда жиі көзге түсіп жүргендігін байқаудамыз мунис Яздонова шықты ойынға Яздонова қазір Худжаеваны алмастырды тайпейліктердің кезекті шабуылы үшінші голмен аяқталды үшінші гол да соғылды оп оңай бір қарағанда қазір қақпашының алдын орап кетті 3-1 ойыншы комбинациялық шабуыл ұйымдастырды қақпашы Сиан Ю Хуан 18-ші нөмірлі ойыншы қақпада бүгін ал голдың қалай соғылғандығын көрейік тағы да пошла передача сразу как-то под удар не подстраивается никто после паса Дильдоры Дильбар Нековой прошу прощения ну и момент упущен таким вот образом без зуба было сыграно немного Ючу начинает контратаку своей команды передача налево и здесь без позиции оборонцы остаются и ничего другого не оставалось, кроме как вколотить этот мяч в ворота соперниц представителям китайского Тайпея. Конечно, вопрос открытый. Еще одна атака намечается. Передача по центру, разрезающая, касание было. И очередной штрафной угловой будет исполнен сборной Узбекистана. Второй к ряду. И там совсем они исполняли. В первый раз, конечно, какую-то опасность создать у ворот соперниц не сумели. В этот раз, может быть, более успешно будут действовать. На острие атаки исполняет вновь Дильбар Некова. Самое главное потом при размене передачами хороший пас постараться выдать, но оборона абсолютно не оставляет таких возможностей. Дальний бросок еще раз добить сумели. Гол. Гол. И это Мадин Бану Худжаева, которая оказалась в нужное время в нужном месте для своей команды. Есть гол престижа 4-1 со стартом. Для себя очки зарабатывать. И вот они очки для команды китайского Тайпея. Матч окончен. Финальный свисток. Финальный гудок прозвучал. И, соответственно, 4-1.